ақтөбе облысында су тасқыны салдарынан баспанадан айырылған тұрғындардың алғашқы легі қоныс тойын тойлауға әзірленіп жатыр мәселен әйтеке ауданының темірбек жүргенов және әйке ауылдарында бес үй сатып алынған бұл баспаналардың бірі жас отбасына бұйырды олар өздері таңдаған кең жайлы үйге көшіп жатыр дайын баспана сатып алуға тұрғындардың өздері ниет білдірген аудан бойынша материалдық залалды бағалау және өтеу жөніндегі комиссияға 133 өтініш түскен 46 үй апатты деп танылған тағы 15 бес отбасына дайын баспана сатып алынады бізге бастайтты айтты ә, или салынады болмаса таңдап аласыздар деп осы біздің бүгінгі өзіміздің көшіп келіп жатқан үйіміз сол таңдалған үй болып саналады ешқандай ә, көмектен құрқалған жоқпыз далада қалған жоқпыз бүгін осы сол жаңа қонысымызға көшіп келіп жатыр ә, еліміз аман жұртымыз тыныш болсын